Сәлеметсіздерме, менің аты жөнім Ахметқали Шарафат. Ушинский атындағы орта мектептің 9-шы сынып оқушысымын. Бүгінгі тақырыптың аты мамандық таңдайтын уақыт келді. Менің негізгі мақсатым оқуды үздік бітіріп, қалаған жоғары оқу орнына түсу. Ең алдымен адамдар өзінің ұнаған мамандығына деген сүйіспеншілігі болу керек, және де өзіне деген сенім болу қажет. Мен таңдаған мамандыққа екінің бірінің қолынан келе бермейді. Мен таңдаған мамандық ол дәрігерлік мамандық. Дәрігерлікке деген қызығушылық бастау сыныптардан айқын байқала бастады. Қазіргі кезде және бұрынғы заманнан бері дәрігерлерге деген сұраныс жылдардан артып барады. Негізгі мақсаты ол адамдарға бақыт сыйлау. Бірақ та оны нақтырақ айтатын болсақ, адамдарды емдеп, адамдарды аман алып қалу. Мысал ретінде мен пандемия кезеңін айталамын. Пандемия кезеңінде көптеген адамдар дәрігерлерге деген сұранысы жылдардан да артты деп айталамын. Ақ халаттылар өздерінің үйлеріне бармай, апталап бармайды. Себебі басқа адамдардың жандарын аман алып қалу үшін. Сөйтіп өздерінің өмірлерін бәйгеге тікті. Келесі айтатыным ол, адамдардың денсаулығы дәрігерлердің қолына берілгендіктен, оларға дұрыс диагноз қою нақтылық пен біліктілікті қажет етеді. Және де әрбір дәрігер өзінің науқасына жауапкершілікпен, мейірімділікпен қарау ол әрбір дәрігердің міндеті. Келесі мен Қазақстан медицинасы туралы айта кеткім келеді. Қазақстан медицинасы қарқынды дамуда, оны барлығымыз білеміз. Қазақстанның медициналық орталықтарына көптеген жаңадан технологиялар, аппараттар қойылуда. Алайда оны қойылғанымен оны игеретін мамандар өте аз. Сол үшін де мен соны игеретін мамандардың бірі болғым келеді. Ол үшін мен шетелдерге оқып, немесе оқу орындарын жақсы бітіріп, шетелдерден асып, осы жақсы маман атанғым келеді. Менің таңдайтын салам туралы айта кететін болсақ, мен неврология саласын таңдағым келеді. Неврология саласы, айта кеткендей, өте жақсы дамып келе жатыр. Қазіргі кезде Астанада орналасқан неврология орталығын Ақышев басқаруда. Неврология орталығы ол жүйке жүйелерін емдейтін жер болып табылады. Ақышевқа көптеген сұраныстар болады, себебі дүние жүзінде көп жерлерде осы жүйке жүйелерін емдемейді. Себебі ол өте қиын процестердің бірі болып табылады. Бірақ алайда қазіргі жаңа технология арқылы ол теріні жүйке жүйелерін кеспей, жай ғана арнайы аппараттар арқылы емдеуге болады. Келесі қорытындылай келе өзімді ойымды айтсам, қазіргі кезде көптеген аурулар, емделмейтін аурулар пайда болуда. Сол үшінде мен сол ауруларды емдегім келеді. Ондай мамандар бізде өте азақ. Және де мен сол мамандардың бірі атанғым келеді. Менің ойымша ең бастысы ол қандай жұмыста жұмыс істейтін емес, көп жағдайда өзіне жұмыстың ұнауы ең керектісі осы деп ойлаймын. Жұмысқа деген сүйіспеншілік осының барлығы адамға керекті заттардың бірі болып табылады. Ал мен осы Қазақстанды дамытатын жақсы маман атанғым келеді. Сіздермен болған Ахметғали Шарафат. Рахмет.